Елімізде 1-ші қыркүйектен бастап ит пен мысықты есепке қою міндеттеледі. Иесі бас тартса, оған айыппұл қарастырылған. Тіркеу қазір тегін болғанымен алда ақылы болуы да мүмкін. Ал жануарлар құқығын қорғайтын мамандар чиптеуге қарсы. Себебі есепке қоюда шикіліктер бар деп отыр. Бұл мәселені әріптесім Нұрлан Әбдікәрім де зерттеп көрді. Мұрат Белгібаев осыдан 1,5 жыл бұрын иесіз мысықта сұрап алады, бірақ әлі күнге дейін құжат жоқ. Енді айыппұл арқалап қалмайын деп тіркеу пунктіне келіп отыр. Жас мысықты балалар тауып алған өздері. Заң бойынша айтылғасын чипировать етілгесін деп сосын алып келдік. Айтты ғой, тексереді, нетеді деп. Қазір Астана қаласында бір тіркеу пункті бар. Бүгінге дейін 14 мыңнан аса ит пен мысық есепке алынған. Алайда олардың 5 мыңында ғана иелері бар. Қалғаны қаңғыбастар қатарында. Ал тіркелмегендер үшін 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Ешкімнің үйіне біреу рұқсатсыз кіруіне мүлдем құқығы жоқ. Бір жерден екінші жерге ит мысығын көшіру кезінде қиындықтар болуы мүмкін. Себебі тіркелмеген итті база қағазын бермеуі мүмкін. Тіркелген үй жануарының зарарсыздандырылуы екпесін уақытылы алынуына иесі жауапты болады. Астана қаласындағы екі панажайдың бірі тұрғындардың шағымымен жабылған. Жалғыз қалған панажайда 2,5 мыңнан астам ит пен 100-ден астам мысық бар. Әлеуметтік желідегі зообелсенділердің айтуынша міндетті есепке алу басталса, қаңғыбас ит пен мысықтардың саны күрт көбеюі мүмкін. Өйткені көпшілік жауапкершіліктен қашып үйіндегі жануарларын сыртқа шығарып жіберіп жатады. Олай болған жағдайда бұл жалғыз панажай жеткіліксіз болуы мүмкін. Министрлікте бұндай қауіптің бар екенін растап отыр. Қауіпі бар, ода риск бар. Бәрін жергілікті бюджет арқылы чиптеп, уақытша ұстау пункттерінде приюттарды ұстайтын. Денсаулығы өте нашар, өмір сүруге ешқандай қауқары жоқ. Сондай ветеринарлық комиссиямен оларды гумандық түрде өлтіруі мүмкін. Зообелсенділер иттерді негізсіз ату көбейе ме деп те алаңдайды. Бұдан бөлек олар әр облыстың базалары әртүрлі болғанын да құптамай отыр. Өңір әкімдіктері чиптеуді ақылы етуі де мүмкін. Барлық органдар мұны қолдап отыр, түсініксіз. Мәселен, таңба бұл жеке ұйымға тиесілі, мұнда біздің жеке ақпаратымыз енгізіледі. Ал оның қауіпсіздігіне кім жауап береді? Меніңше мемлекеттік бір ғана база болуы тиіс және тегін болу керек. Иттерге бүліс қоюға болады, бірақ барлығы шептеуге термелеп жатыр. Бұл дұрыс емес, шептер де сапасыз. Маман міндетті есепке қою үшін әлі де көп дайындық қажет екенін айтады. Сондықтан қазір қоғамдық қор мүшелері министрлікке заңнамалық өзгерістер үшін ұсынымхат дайындап жатыр. Олардың бар қалауы тіркеу әлемдік тәжірибеде жүргізілсе екен дейді. Нұрлан Әбдікәрім, Асхат Қарақойшиев, Саят Рамазанов, хабар.